Алматыда 120 жас отбасы баспаналы болды. Саялық шам ауданынан жаңа пәтерге қол жеткізген жұртшылық қоңыс тойын тойлап жатыр. Биыл алып шаһарда тағы қанша азамат мемлекеттік бағдарламалар аясында жаңа пәтерге қол жеткізетінін әріптесім Гауһар Омарбек айтып берсін. Шашу шашып, бірін-бірі құттықтаған алматылықтар мемлекеттік бағдарламаның расында қол жетінде кеніне көз жеткізді. 6 жыл бұрын отбасын құрып, баспаналы болуды армандаған Жаслан Атантаев банктегі есепшотына 5 жыл бойы ай сайын 25 мың теңге аударып отырған. Есептеп көрсек, депозиттен түскен қосымша табысты ескермегенде, осы уақытқа дейін тек 1 миллион 500 мың теңге жинапты. Бұл қаржы жас отбасының 2 бөлмелі пәтер кілтін алуына негіз болды. Екі бөлме пәтердің иегері болдыңыз, өте қуаныштымыз. Елбасымыздың жастарға деген қазіргі жұмыспен қамту, үймен қамтамасыз етумен көп деген бағдарламаны іске асып отыр. Ай сайын 8 жылға төлейміз, өзіміздің атымызда үй болады, 40 мыңнан төлейміз. Алатау ауданында қаз-қатар тұрғызылған 65 тұрғын үйде бүгін 120 жас отбасы қоныс тойын тойлауда. Бұл үйлерді салуға мемлекет қазынасынан 15 миллиард теңге жұмсалды. Жалпы бүгінгі күні Алматыда баспана кезегінде 25 мыңнан астам азамат тұр. Олардың 3 мыңы жыл соңына дейін пәтерлермен қамтылады. Бұл осы жылы 25 мың кезекте тұрған азаматтардың 12% тұрғын үй алатын болады деген сөз. Бүгін біз кіріп беріп отырған жаңа үйлер қол жетімді баспана бағдарламасы шеңберінде салынды. Жалпы алғанда келесі жылы 6 мың отбасын немесе кезекте тұрған тағыда 24% қоныстандыру жоспарлануда. Ал жас отбасы ретінде қол жетімді баспана алу үшін отбасы кем дегенде 2 жыл отасқан болуы шарт. Сондай-ақ жас ерекшелігіне де мән беріледі. 29 жасқа толмаған жас жұбайлардың міндетті түрде балалары болуы керек. Гауһар Омарбек, Нұрдәулет Жақсыбаев, 24 KZ, Алматыдан.